أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті жамағат. Алла тағала қасиетті жұма күні жасап жатқан дұға тілегімізді, беріп жатқан садақа, хайр, ихсан барша амалдарымызды қабыл етсін. Құрметті жамағат, бүгінгі жұма күнгі уағызымыздың тақырыбы бұл мұсылманның мұраты көркем мінез, яғни көркем мінез, хүснил хұлық жайында түсіндіретін боламыз. Құрметті жамағат, ислам дінінің мақсаты бір Аллаға ғана сиынып, одан ғана медет жәрдем тілеп, оған ғана ғибадат жасау, яғни таухид, Алланы мойындау. Сонымен қатар Алла тағаланың әмір еткен амалдарын орындау арқылы, тыйымдарынан тыйылу арқылы адам баласы өзін рухани кемелдендіру екен. Яғни ол рухани кемелдік біздің өмірлік тіршілігімізде, бұл біздің мінез құлқымызда көрінеді екен. Құрметті жамағат, себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадис шарифінде былай деп айтады: «Иннама бу'исту лиутаммима макаримил ахлақ». Мен шын мәнінде мінез құлықты кемеліне келтіріп толтыру үшін жіберілдім дейді. Пайғамбарлықтың жіберілудің негізгі мақсаты Алла тағаланы халыққа, адам баласына таныту және әлемдердің Раббысының қандай нәрсені әмір етіп, неден тыйғандығын үйрету. Сонымен қатар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр: мен мінез құлықты ең көркем түрде кемеліне жеткізіп толықтыру үшін жіберілдім дейді. Және Құран кәрімде Қалам сүресінің 4-ші аятында Алла тағала былай дейді: Астағфирулла, «Ва иннака ла'ала хулуқин азим». Шүбәсіз сен ұлы көркем мінез құлық иесісің дейді. «Ва иннака ла'ала хулуқин азим». Бұл жерде инна деген сөзіміз бұл күшейтпелі шырай болып саналады араб тілінде. Және бұл жай ғана күшейтпелі шырай емес, сонымен қатар тағы да сол сөйлемді күшейту үшін Алла тағала ләм харпын қолданады. Лә'ала. Ләм харпы жеке дара күшейтпелі үшін міндетті түрде деген мағынаны шығарады екен. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға ең күшейтпелі түрде сен ең көркем мінез иесісің дейді. Ла'ала хулуқин азим. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шын мәнінде де ең көркем мінез иесі екендігін осы аятта Алла тағаланың сипаттағандай және өзінің хадисінде айтқанындай өмірінде де көрсетіп кетті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тек қана пайғамбарлық емес, тек қана намазда имамдық емес, сонымен қатар бүкіл жақсы мінездің шыңы ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям болды. Өйткені ол кісінің өмір баянын қарайтын болсақ, қаншама адам баласының жаңағы істеуі мүмкін емес нәрселерді істегендігін көреміз. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның қаншама өмірінде болған қиыншылықтар, оған жасаған зардаптар, оны қарғап, тіпті өлтірмекші болған адамдарды, өзінің жақындарын соғыстың кезінде өлтіріп қана қоймай, оның жаңағы дене мүшелерін, құлағын, көзін кесіп ойып алған адамды, өкпесін шығарып, тістелеп, кегімді қайтардым деген адамдарды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не істеді? Кек қайтарған жоқ. Шариғат бойынша асылында қасас деген үкім болса да, яғни Алла тағаланың аятында айтқандай қасас деген нәрсе шариғатта бар. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қасас емес, мейірімділік ұстанды. Сондай адамдарды кешіріп жіберу арқылы олардың мұсылман болуына, ислам дініне келуіне, мәңгілік бақытқа жетуіне себепкер болды. Бізді біреу машинамызбен көлігімізді қысып кететін болса қарағаймыз, немесе жол бермей иығымыз тіресіп қалатын болса ырылдасып қаламыз, төбелесейін деп тұрған иттер сияқты. Бірақ Алла сақтасын, бұның бәрі нәпсіден, ашудан болады. Бірақ біз соны өзімізді көркем мінезге икемдеуіміз керек, сабырлық ұстануымыз керек.
Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірінен өзімізге шағылыстыруымыз керек оның өмірін. Айна сияқты. Яғни сондай сәттерде өзімізді, мінез құлқымызды тәрбиелеуіміз керек екен, құрметті жамағат. Сондай қиыншылық көрген адамдарына кешірім жасау арқылы олардың ислам дініне кіруіне не істеді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам себепкер болды. Солардың бір мысалын беретін болсақ, өздеріңізге белгілі, алдындағы уағыздарымызда да айттық Алла тағаланың мейірімі жайында. Уахши деген сахаба болады. Бұл кісі сахаба, ол жайында жаман ойлауға болмайды. Радиаллаху анху, Құранда Алла тағала сахабаларынан разы болды деген аят бар. Ешқандай оларға күмән, шүбә, жаман көзбен қарауға болмайды, құрметті жамағат. Енді бұл Уахши сахаба бірден сахаба болған жоқ. Бұл кісі Абу Суфиян радиаллаху анху және Хинт оның әйелі радиаллаху анха, бұл екеуі де кейіннен сахаба болады. Бірақ бұлар исламға келместен бұрын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға не істейді? Жау болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды өлтірмекші болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның немере ағасы болған Асадулла атанған Хамза радиаллаху анху, Алла тағаланың арыстаны деп атанған Хамза радиаллаху анху, осы кісіні арнайы заказбен Уахши ол кезде құл болады, құл иеленушілік заман ол кезде. Сол Уахшиді жалдап радиаллаху анхуды не істейді? Хамза радиаллаху анхуды өлтіргізеді. Оны өлтіріп шәйіт қылғаннан кейін жаңағы денесін, құлағын, мұрнын кесіп алып не істейді? Денесін, өлексесін кескілеп тастайды. Міне сондай азап береді. Ол азапты берген Абу Суфиянның әйелі еді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 10 000 сахабамен Меккені фатх еткен кезде, Меккені толықтай басқарып алған кезде, жан жақтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әскерлері түгел ағылып кірген уақытта, сонда әскерлер айта бастайды. Бүгін әл-яум лахмун деп айтады. Бүгін ет күні дейді. Біреуінің інісін өлтірген, біреуінің ағасын, біреуінің әйелін, біреуінің қарындасын деген сияқты. Сол баяғы кектерді бүгін қайтарамыз деп кіреді кейбір сахабалар. Бұны естіген Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам не істейді? Әл-яуму рахматун. Бүгін, міне нағыз бүгін рахмет күні, кешіреміз дейді. Қараңыз. Өзіне қаншама қастандық жасаған адамдарға қолында күш, қуат, билік бола тұра, оларда кек қайтару емес, кешіреміз дейді. Тіпті кім қағбаға жасырынса, оны кешіреміз. Кім Абу Суфиянның үйін паналаса, жаңағы кісінің үйін паналаса, оны кешіреміз дейді. Сол уақытқа дейін Абу Суфиян мен Хинт пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның пайғамбарлығын мойындамай келді. Ол деген пәлен рудан шықты. Ол деген сол өзінің билігін құру үшін жүр деген сияқты жаңағы билікке талас көз қарасымен ұстанды. Бірақ сол күні не істейді? Алланың қалауымен жүректері жебейді. Бұл қарапайым адамның жасайтын мінез емес. Қарапайым адамның қолынан келетін іс емес деп таң қалып, оның шынында да Алланың пайғамбар екендігін не істейді? Мойындап, ислам дінін қабыл етеді. Сол сияқты Уахши, жаңағы Асадулланы шейіт еткен Уахши сахаба да артынан 3 аят түсу себебіменен не істейді? Ол да ислам дініне келеді, құрметті жамағат. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көркем мінезінің ең ұлылығы осындай екен. Яғни өзіне жамандық тілегенге жақсылық тілеу. Қазақта бұны айтады: таспен атқанды аспен ат дейді. Міне осы оқиғалардан, хадистерден сүйенген ата-бабаларымыздың мақал-мәтелі. Шын мәнінде көркем мінез бұл мұсылман адамның ғибадатының жемісі болып саналады екен, құрметті жамағат. Себебі Құран кәрімде Анкабут сүресінің 45 аятында былай дейді: Астағфируллах. Инна салата танха анил фахшаи вал мункари. Шын мәнінде намаз арсыздықтан әрі жамандық атаулыдан тыяды дейді. 5 уақыт намазымыз бізді арсыздықтан және жаман күнәлардан не істейді екен? Тыяды екен, құрметті жамағат. 5 уақыт намазын шынайы оқитын болса, Аллаға беріліп оқитын болса, ол адам арақ ішпейді, зина жасамайды, адам өлтірмейді, ауыр күнәларды жасамайды. Бірақ ол адамды шайтан басқа қырынан азғыра бастайды, тәкаппарлық сияқты. Қазір көп жағдайда намазхан бауырларымыздың арасында қазір неше түрлі жамағаттар бар, неше түрлі топтар бар. Солардың ішінде
осы тәкаппарлықпен ауыратындар бар. Олар өздері білмейді тәкаппарлықпен ауырып жүрген. Себебі өзіне шайтан көрсетпейді оған. Не үшін десеңіз, олардың сенімі бойынша туп-тура жәннатқа кіретін фирқатун нәжия саналған топ өздері ғана. Тура жолда өздері ғана. Қалғандардың барлығы күнәһар, аси, пасық, бидағатшылар деген сенім болған соң, айналасының бәріне тозақы көзбен қарап, тозақтың түбіне жібергісі келеді. Өздері тура жолда болғаннан кейін мысқылдап күле бастайды, тәкаппарланады. Намазхан ма, намазхан емес пе? Біздің ақидада ма, оның ақидасында ма деген сияқты сөздердің барлығы тәкаппарлықтың жемісі. Біз ешбір түрі жүрген адамға, пайғамбармен және оның ашара-и мүбашарадан басқасына жәннатпен сүйіншіленген ешкім жоқ, құрметті жамағат. Ғұламалар айтады, кім ла илаха иллаллах Мұхаммадур Расулулла деген сеніммен жан тапсырса, міне нағыз сол бақытқа жетеді иманмен өткендігі үшін. Сондықтан намазхан бауырларымыз арақ ішпеуі мүмкін, күнә істемеуі мүмкін, зина істемеуі, үлкен күнәлардан сақтануы мүмкін, бірақ шайтан тәкаппарлықпен азғыруы мүмкін екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не деді? Жүрегінде шаңның тозаңындай тәкаппарлық болған адамда жәннаттың иісі де бармайды деді, Алла сақтасын. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы ғибадаттардың адамды рухани тәрбиелейтіндігін, мінезін көркем ететіндігіне тағы бір дәлелі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деп айтады хадисінде: "Мән лам яда қаула зури вал амали бихи, фалайса лиллахи хаджатун мин ан яда таамуху ва шарабуху." Кімде-кім өтірік айтуды тоқтатпайтын болса, және соған сай амал етуді қоймаса, оның құр ішіп жеуден тыйылғанына Алла мұқтаж емес. Оразаға байланысты. Біз Алла қаласа оразаға да бір айдан аса күндер қалды, бір айға жақын күн қалды. Алла тағала Рамазан айына аман есен жетуді баршамызға нәсіп етсін. Осы Рамазан айындағы оразамыздың өзі адам баласын рухани мінез құлқын тәрбиелейтін бір себепкер екен. Аллаға арналған ғибадат болумен қатар не істейді екен? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр. Бұл хадис Бұхариде өтеді. Оның құр ішіп жеуден тыйылғаны, егер өтірік айтатын болса және оны тоқтатпаса, құр ішіп жеуден тыйылғанына Алла мұқтаж емес оған дейді. Яғни ораза ұстау арқылы тек ішіп жеуден тыйылу емес, сол сияқты тілімізден де болатын күндерді, жаңағы күнәлардан тыйылу болып саналады екен, құрметті жамағат. Тирмизиде келген хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Акмалул муъминина иманан ахсанухум хулуқан." Муъминдердің ішіндегі иманы ең кәмілі, мінез құлқы ең жақсы болған деп айтады. Яғни иманның кәміл бір көрінісі, құрметті жамағат, бұл біздің мінез құлқымыздың жақсы болуында екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламнан сұрайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалармен отырған уақытында муфлис, яғни тақырға отырған, қазіргі тілмен айтсақ банкрот кім деп сұрайды. Сонда сахабалар айтады: бүкіл байлығынан, енді дүниелік банкротты сұрап отқан шығар деп ойлап, бүкіл байлығынан, мүлкінен айырылған адам шығар дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай деп айтады: "Менің үмбетімнен болған нағыз тақыр кедей қиямет күні Раббысының алдына таудай сауаптармен келетін жан. Оның амал дәптерінде оқыған намазы, Құраны, ұстаған оразасы мен берген зекеті мен садақасы бар. Алайда ол бұл дүниеде бір кісіні балағаттаған, енді бір кісіге жала жапқан, енді бір кісінің малын тартып жеген, енді біреудің қанын төккен, немесе біреуді ұрып соққан күйде келеді. Сол кезде әділдік орнап, әлгі адамның жиған сауаптары жәбір көрген жандарға бір-бірлеп таратыла бастайды. Әрбір ауыр сөзі мен әрбір әділетсіз іс үшін сауабынан айырыла бастайды. Егер өтеуі тиіс ақылар бітпей жатып сауабы таусылатын болса, онда жәбір көрген жандардың күнәлары оның арқасына артылады. Соңында таудай сауаппен келген әлгі пенде түгі қалмаған тақыр кедейге айналып тозаққа айдалады дейді. Яғни құрметті жамағат, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям
нағыз мүфлистің, нағыз тақыр кедейдің қиямет қайымда болған осы сипатты арқылаған адамды айтады екен. Яғни ғибадатпен қатар адам өзінің рухани не істеу керек? Тәрбиелеу керек екен. 5 уақыт намазы болса да, оразасы, қажылығы, зекеті болса да, садақасы болса да, қолымен біреуге жәбір көрсетсе, мен күштімін, денсаулығым мықты деп. Немесе билігімен біреуге жәбір көрсетіп, оның ақысын жейтін болса, немесе байлығымен біреуге жәбір көрсетсе, басқа да сондай. Ол тек қана қоғамдағы адам, бөтен адам емес, өзінің отбасында да болуы мүмкін. Баласына, әйеліне әділетсіздік жасауы мүмкін. Немесе туысқандарына, туған бауырына әділетсіздік жасауы мүмкін. Осындай әділетсіздіктің кесірінен Алла тағала өзінің әділ таразына салған уақытта не істейді екен? Оның сауаптарының барлығы төбе-тесік шелек сияқты, төбе-тесік шелекке су жиналмайтын сияқты сауабының барлығы не істейді екен? Босқа кетеді екен, құрметті жамағат. Алла тағала ондайдан баршамызды аман етсін. Намаз, ғибадат, зекет бұл 5 уақыт парыз адам баласын рухани кемелдендіру керек. Өзін тәрбиелеу керек. Біртіндеп болса да тәрбиелеу керек. Ауыр сөзден тыйылу керек. Қолмен, іспен, билігімен біреуге зиян келтіруден, әділетсіздік жасап қойдан барынша не істеу керек екен, құрметті жамағат, сақтану керек екен. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді, мазлумның дұғасы қабыл дейді. Мазлум кім? Зұлымдыққа ұшыраған адам. Ол зұлымдыққа ұшыраған адамның дұғасы Алла тағала қабыл етеді екен. Залымға ерте ме кеш пе оған есесін қайтарады екен. Себебі мазлум ол әлсіз болуы мүмкін. Денсаулығы нашар болуы мүмкін. Немесе дүние жағынан әлсіз болуы мүмкін, билік жағынан әлсіз болуы мүмкін. Оның әділетсіздікпен тартып алған дүниесі немесе басқа да зардабын көрген кезде ол шынайы жүрекпен кімге сыйынады? Әлемдердің Раббысы болған Аллаға сыйынады. Я Алла, мынаның жазасын бер деп шынайы жүрекпен, әлсіздікпен бейшара күйде дұға жасайтын болса, ол залымның дұғасы қабыл болып кетеді екен, мазлумның дұғасы. Оған ерте ме кеш пе жасаған залымға Алла тағала есесін қайтарады екен. Бұл дүниеде қайтарылмаса, ол дүниеде бүкіл сауабынан айырылып қалады екен. Алла сақтасын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде «Мә мин шайин әthqala фи мизанил муъмини яумал қиямати мин хулуқи хасанин» деп айтқан екен. Қиямет күні мүминнің таразысында көркем мінезден ауыр басатын ештеңе болмайды дейді. Әбу Дәуудте риуаятталады. Яғни қиямет күні таразыға амал дәптеріміз қойылғанда ең ауыр басатын амал бұл ол кісінің көркем мінезі, жақсы мінез екен. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде былай дейді: «Инна ман ахаббакум илайя ва aqrabakum минни majlisan yawmal qiyamati ахасинукум ахлaqan». Біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның үмбеті ретінде, Аллаға қиямет күніне иман еткен мұсылман ретінде біздің сенімімізде өлімнен кейін өмір бар. Бұл өлім бізде осы дүниемен адамның жанының тіршілігі бітіп қалмайды. Ары қарай жалғасады, сапар жалғасатындығына кәміл сенеміз. Және сол сапарымыз қиямет күні Алланың сүйікті құлы болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды бірге болсақ деген арманымыз бар. Оны тірі кезімізде көзімізбен көре алмадық. Оның заманында өмір сүре алмадық. Бірақ та оны қиямет күнінде бірге болуды Алла тағала нәсіп етсін деген арман тілек әрбір шынайы мүминнің жүрегінде болады. Сол арман тілектің орындалуына байланысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мынадай хадисте айтқан екен: араларыңдағы маған ең сүйіктілерің және қиямет күнінде маған ең жақын болатындарың мінез құлқы ең көркем болғандарың деп айтқан екен. Бұл Сахих Тирмизиде келеді. Қиямет күнінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға ең жақын болатын және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ең сүйікті үмбеті болатын адамдар ол не? Көркем мінез иелері екен, құрметті жамағат. Алла тағала баршамызды көркем мінез иесі болып, Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям жанында болуды нәсіп етсін. Енді жоғарыда айтып жатырмыз, бұл ғибадаттарымыз, жасап жатқан барша амалдарымыздың барлығы риядан сақ болу керек. Рия араласпау керек.
біреудің көзінен көру мақсатында, Алланы ысырып қойып, абырой мақсатында, Алланы ысырып қойып, мақтану мақсатында ғибадат атқарылмау керек екен, құрметті жамағат. Және бұл айтылып жатқан нәрсеміздің барлығы өкінішке орай кейбір кезде қоғамда көрініс табады. Бір адамның алаяқтық жасау арқылы бүкіл намазхандар сөгіледі. Енді қарапайым жамағат білмейді ғой, енді білімсіз. Алла сақтасын, олардың түсінігінде намаз тек қана намазхандарға парыз, намаз оқымайтындарға парыз емес сияқты түсінеді кейбір жағдайда. Ал намаз шын мәнінде бүкіл иман еткенге парыз, Алланың әмірі. Ораза да солай. Дәл сол сияқты күнәлі істер де солай. Күнә, мұсылман атаулының барлығы харамнан тыйылу керек. Біреудің ақысын жемеу керек, арақ ішпеу керек. Бірақ кейбір жағдайда қарапайым халық не істейді? Арақ ішпеу керек, тек қана намазхандар деп ойлайды. Және сол сияқты айыбы көрінетін болса бірден жарияланады. Бұл әлеуметтік желіде де болып жатқан нәрсе. Бір намазханның алаяқтығымен бүкіл намаз оқитындарды алаяқ қылып, бір намаз оқып жүріп қылмыс жасаған адамның кесірінен бүкіл намазхандарды қылмыскер ретінде санап жүрген адамдар да бар. Енді сол үшін де біз Аллаға иман еткен мұсылман ретінде және ғибадат атқарушы мұсылман ретінде әрбір ісімізге сақ болуымыз керек екен, құрметті жамағат. Әсіресе жастардың арасында мына сақалын өсіріп, балағын қысқарту арқылы, бұл әрине сүннет амал. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ұқсау мақсатында сақал өсіру, оған ұқсау мақсатында сыртқы келбетін ұқсатуға тырысуға болады. Бірақ бұл амалдардың парыздық деңгейге шығармау керек. Өзіңіздің өмір сүріп жатқан қоғамыңызбен санасуыңыз керек. Өмір сүріп жатқан мемлекетіңізбен санасуыңыз керек. Парыздық деңгейге шығармау керек ол нәрсе. Және ол нәрсе сіздің бойыңыздағы мінезіңізге лайық болу керек, құрметті жамағат. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Сахих Бұхариде келген хадисінде айтады: "Инналлаха ла янзуру иля суарикум ва ла иля Инналлаха ла янзуру иля аджсамикум ва ла иля суарикум, валакинналлахи янзуру иля кулубикум ва амаликум." Шын мәнінде Алла Тағала сендердің суреттеріңе немесе жисім, денелеріңнің әдемілігіне қарамайды дейді. Шын мәнінде Алла Тағала сендердің жүректеріңе және жасаған салиқалы амалдарыңа қарайды дейді. Міне сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетін ұстанғаннан кейін соған сай мінез құлықты да ұстануымыз керек екен. Себебі ашу бұл нәрсе жақсылыққа апармайды. Қоғамда тез ашулану арқылы қаншама бүлікке тап болып, өзінің отбасынан айырылып қалып жатқан қаншама адамдар бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Иннама сабру инда садматил ула." Нағыз сабырлық алғашқы соққыда жасалынады дейді. Сол сияқты ашу келетін уақытта өзіңізді ұстап қалсаңыз, сол кезде сабырлық танытқан боласыз. Ашу келген уақытта қолыңызды, жұдырығыңызды жіберетін болсаңыз, тілегіңізді көсілтіп қойып, артынан барып сабыр етемін десеңіз, ол сабырға жатпайды екен. Сол уақытта ұстану керек екен, құрметті жамағат. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға ең жақын болу үшін және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өміріне, оның өмірінен біз өзімізге тәрбие алу үшін осы оқып жатқан намазымыз, ұстаған оразамыз, берген садақа, хайыр ихсан барша амалымызды қияметке сенгендігіміз үшін, мәңгілік өмірде жай табу үшін, жанымыз жай тапсын деп сол нәрсені беріп жүрген болсақ, соның көрінісі, шағылысы ретінде біздің бойымыздағы хүснүл хулуқ, көркем мінезіміз бой табу керек екен, құрметті жамағат. Өзімізді өле-өлгенше тәрбиелеп жүргіміз керек екен. Ва ахири дауана алхамдулиллахи раббил аламин. Бирахматика я архамар рахимин. Аллахумма иннака антал муджибад дауат. Аллаху акбар. Құрметті жамағат, алдында да ескертіп айтып жатырмыз. Бұл мешіттің өзінің ішкі тәртібі бар. Анау жерде жазылып тұрған тақтайшада жазылып тұр: Абу Ханифа мазхабымен оқылатындығы. Бұның барлығын ескертіп айтып жүрміз. Сонымен қатар мына жұма намазына келген кезде көліктерімізді де әдемілеп қояйық. Жаңа айттық қой, мінез құлық деп. Біреуге зиян бермейтіндей көлігімізді барынша дұрыс қояйық. Біреуге зиян беретін жерде тұрса, 1 километр болса да ар жаққа апарып қояйық. Жаяу болса да келе аламыз, денсаулығымыз жетеді. Яғни барлығын өзіміздің сауап мақсатына дұрыстап қояйық. Бала келуге қарсылығы жоқ, бірақ ол бала ата-анасымен бірге келу керек. Және сол баланы барынша естияр баланы әкеліңіздер. Намаз оқыған кезде, Құран оқығанда, уағыз айтқан кезде тыныш отыратын баланы алып келіңіздер. Және де
Ол баланы әкелген соң жіберіп қоймай қадағалаңыздар, құрметті жамағат. Ешкім балаға кедергі жасамайды, әрине бала балалығын жасайды, бірақ дегенмен мына мешіт құлшылық орны болғаннан кейін адамның хушуын айырылып қалмау керек, ойын бұзбау керек. Алла разы болсын.